Ана печенье тәттісін, Әйгерім, сен сияқты тәтті ғой бұл, Әйгерім. Әйгерім бар ғой, мен сені бірінші рет көрген кезде бар, ғашық болдым конкретно саған бар ғой. Басым айналып кетті ғой, жүрегім одан сайын дүрс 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 етті ғой. Бұл любовь с первого взгляда ғой, Әйгерім. Жаным бар ғой, печенье жейсің ба, Әйгерім? А, жеші. Иә, жаным, жеймін ғой. Ой, жаным мен, аса мөлдіреген көздерің бар ғой, вообще түнімен күнімен ойлаймын ғой ана көздерің бар ғой. Жаным, жаным мен, кеш бір иіскеп алайыншы сені, жаным, құшақтап. Ой, жаным мен. Әйгерім, мен саған ешқашан изменять етпеймін бар ғой. Точно айтасың ба? Точно айтасың ба, жаным? А, е, еркекше айтамын мен, конкретно өз сөзімде тұрамын. Әйгерім, мен ешқашан изменять етпеймін саған, түсіндің ба? Ешкім керек емес маған, тек қана сен керексің, Әйгерім, жаным мен. Конечно, мен онда еркекше айтамын ғой, ешкім керек емес маған конкретно бар ғой, тек қана сен керексің ғой. I love you ғой сені, Әйгерім, конкретно. Біреу тоқылдатып отыр ғой деймін. Еп твою мать, неменеге есік ашпайсың, е? Аш есікті. Ой, ептігдік, әкем ғой. Тығыл.